Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға. Армысыздар ағайындар. Ассаламу алейкум құрметті көрермен. Бүгін маусым 29-ы. Біздер деген алдағы бір-екі айға болжам жасап көрейік деп отырмыз. Өткен деген алдында жарты жылдыққа болжам жасағанбыз. Соған бір сұрақтар да көп туды. Негізі 70-80% бір орындалды ау деймін сол. Иә, әрине бұл мына Алла Тағаланың өзі шындық деген не, мына біз әрбірімізге ол неден бастады? Мысалы, біз бірге бір түс көреміз, сол түсті өзіміз болжаймыз, оны бұрмалаймыз, бірақ оның ішінде аян деген болады. Аян деген ол жорылмайтын түс, яғни ол сол қалпында қалай болады деген. Я бұдан сақтансаң, сен аман өтесің, егер жамандық болса, ал енді мынау жақсылығы болатын болса, оған бір жақсылық, шүкіршілік амал қылсаң, ол қабыл болады. Егер сен оған қалмай, ой, маған көрсетті, Алла Тағала маған пәлем берейін деп жатыр деп, бұл мақтан босқа жүре бер, іштеме істемейтін болсаң, ол жойылып кетеді. Міне, осындай. Бұл ал енді осы мына қазір біздің шығып отқан рухани сынақ дегеніміз, бұл осы уақыт мысалы жарты жылдықтағы біздің өзіміз қылығымыз, бұрын жауабымыз, соған байланысты енді тағы жарты жылдыққа, алдағы жарты жылдыққа біз енді Алла Тағаладан сұрап, әруақтар арқылы тағы хабар. Енді оның ішінде енді жақсы жағдайлар да бар, жаман жағдайлар да бар. Бұларды мысалы жамандықтан сақтанып, оны мүлдірем болдырмауға болады. Алла Тағаладан сұрап, амалдарын сұрап. Ал енді жақсылықтар болатын болса, сол жақсылыққа қандай амал жасасақ, біз енді соны көбейтеміз. Мысалы ол соғым, соны болады. Ал енді егер түк істемейтін болсақ, бұлардың өз міндеттерін біздің немізге қарай өзі 100%-ға дейін орындалуы мүмкін да. Болады деген зат болады мінекей. Өйткені ол Алла Тағаламыз бізге берген тағдыр, замандық. Жақсы, Алла енді деген осы алдағы шілде айдың Алла аруақтар арқылы не жеткізіп жатыр сонда? Енді соны неғып керек, мына шілде айында дейді, мына бірінші дейді, 6-7 жұлдызынан дейді, 6 жағынан түсін түседі дейді. Яғни шілденің 6-сы, 7-сі біздің елбасымыздың туған күніне сәйкес келеді. Соған дейді, 6 жағынан түсін түседі дейді. Яғни бір жағдай болады, ол қандай сын болатын мен? Тоғысқан күндер болады дейді, яғни бір ақпаратты тоғысатын көте. Татулықтан жан идірер көкірегі ойнар пенделер болады дейді. Яғни енді қазақ халқында мына өзің татулықты, осы жақсылықты ұнататындар көбейе бастайды да, сондай өзі туысқаншылыққа. Сосын талағашында шыбығын санайтын адамдар кездеседі дейді. Енді ол енді мына сараңдық қой, осындай сараңдықтар артады. Соңғы сансақты ұрарларда дейді, іштері тарланады дейді. Яғни мына іштарлы пенделер болады ғой, осы олардың, оларға керісінше сол енді мына нұр түсуіне байланысты олардың онан сайын іші тарлады да. Самурай құсын дейді, биігіне жетер пенделер де кездеседі дейді. Яғни бұл енді рухани дәрежеде мына сондай дәрежеге көтерілетін сондай пенделер кездеседі, яғни адам халықтың арасынан шығады дейді. Сарқылмас талаптар молаяды дейді. Шегірді шерірді кездеседі дейді. Мына шегір деген сөз мына жынды пенделер болады ғой, кәдімгі көп болсып өз аузына келгенін айтып қосып ештеме болмайтындай кәдімгі белшесінен басып жүр, солардың енді соларға сынақ түседі, оныңда кездеседі. Тау төстікке жалғанады дейді үн. Яғни мынау осы біздің оқып жатқан құранымыз, осы айтып жатқан нәрселеріміз енді мына тау төстік деген мына тауменен жалғанады, мына бес қуаттың неге сондай жалғанатын уақыт келді дейді. Растықты, шындықты деп белгі ретінде ұстанатын пенделер көбейеді дейді. Яғни біздің осы беріліп жатқан ақпараттарды енді осыған қарап амал қылатын ана белгілеген дейді. Ала көздік дейді, мына немен дейді, қазіргі біздің болып жатқан осы ала көздік осы араммен байланысты дейді, жын перілермен байланысты ескеріп жатыр, ондай көбейеді енді. Тербеліс сәтінің тербеуіне байланысты әр пенде өздерін лақтырады, арпалса сөз байламдарын шимақтар, дүркін ауытқылары менбендігін көрсетер, шабыттана атанып аруағымен жетелі кеген пенделерде тұрақтамас дейді. Яғни әртүрлі аласапыран пайда болады да. Біз енді мынау неден тырысымнан келген сөздер мына бір не қылмаса қиын сондай немен келеді. Сондай аласаратын пенделер болады, шабыттанатын болады, аруақтанып көнетілмей келе жатыр. Иә, аруақтанып атойлайтын пенделер болады дейді. Қасиет пенделер дейді. Мына нелер дейді, толқын үстінде болады дейді. Аққыран ажырата алмай, есектің ақырғанына қодық бола, шападармай ере теңселе, басты лақтырат тұға тұратын жүгіретіндер болады дейді. Қазір ол не мынау? Ибліске Алла Тағала оған сен аттылы жау келді, адамдарды өзің айғайымен дүрліктір деген да.
мынау оң жағынан келді, сол жағынан келді, артынан келді. Аттылы жаяу деген ол мына ел басқарушы, мына аттылар ғой енді. Жаяу деген қарапайым халықтың жаяу, мына әйелдерді жаяу деп атайды. Осындай сен әйел болып кел, сен еркек болып кел, сен басшы болып кел де елді дүрліктір деген ғой. Осындай ең дүрлігулер, ол дүрлігулер қазірдің өзінде басталып жатыр. Бұл мына Қытай бізді жаулап жатыр. Біз осындай 150 мың адам келтірейін деп жатыр. Біз соның бәрін болдырмаймыз дегеннің бәрі, осының бәрі айналып келгенде біздің елбасымыздың негізі бұл саясаты дұрыс. Біз Қытайменен, біз ерегісіп емес, біз Қытайменен осындай достықпенен, бір-бірімізбен қатынаспенен, бірақ біз неге? Біз оған Қытайға осы әруақтық өзіміздің дәстүр салтымызды қарсы қойсақ, Қытайдың халқын, мына аз ғана қазақ халқы басқаратын деңгейге жетеміз да? Қытайлар, иә. Бұл Қытай келіп жатқан ар жағында үлкен саясат жатыр ғой деймін. Дұрыс, өткені бізге де емес, Ресейге де барып жатыр. Иә, бұл дұрыс. Біздің әліміз келмесе Қазақстан, Ресейдің әлі келеді. Үлкен саясат дұрыс қой енді. Бұл енді бұл дүниелік саясат. Осындай кім дүниені өндіреді, кім дүниеге үстем болады, ол бәрі үстемдігін жасамай қоймайды. Ол мына орыстың да өзі көбісі сол ертең ол Қытайға сатылып кетеді мына қыздарымен. Олар тіптен не да ондай жағдай келеді. Бірақ енді бұл жерде бір қазақтың біздің мыңдаған жылдан жинаған біздің тәжірибеміз бар ғой. Біз қанша жерді бұдан да аз кезінде біз қорғай білдік те. Ол неден? Оның себебі біздің жеріміз киелі. Біздің жерімізде мысалы арам адам бұрын өмір сүре алмайтын бұрынғы замандарда. Ал қазір енді кез келген адам біздің тамағымыздың бәрі арам болып кетті. Өйткені біз енді өзіміз арамданып кеттік. Біз арамданған сайын біздің қыздарымыз тіптен Қытайдың қыздарынан, Қытайдың нәсілінен төменге түсіп кетеді. Себебі неге? Олар Алла тағала олар азап беріп қойғанда олар еңбекке жаратылған Қытайдың. Қытай халқы еңбекке. Еңбекке жаратылғаннан кейін олар төзімді болады. А біздің қазақ халқы ондайға арналмаған, біз мал бағып қашаннан әйтеуір еркін өскен біз кең далада. Сондықтан біздің қазір мына арамдықпен мынандай жағдайға жүктеліп жатқанымыз, біз тіптен мына Қытайдан төменге түсіп кетеміз. Бізде шығатын бірақ жол бар. Біз осы әруақтық, осы бұрын ата салт дәстүрімізді ұстанатын болсақ, біз әруақтар арқылы кез келген бүкіл әлемге қарсы тұратын ел боламыз. Енді осы туралы мына қазір енді қандай мына Қытайдан қытайлықтар сынақтар түсетінде хабар келді. Енді осы шілде айы дейді ақ пен қараны ажырататын ай болады. Өте ыстық болғасын адамдар тазара бастайды. Төңкерілі үш жерде апатты, төңкерілі теңселе дейді. Үш жерде апат сындар жалғасын табады дейді. Яғни шілде айында үш жерде Қазақстанда апатты бір сындар болады, сынақ болады. Ойпат жерлерінің қырсары ашылады дейді. Ойпат жерін әулиелердің орындары ғой. Сонан бір керек ерекше бір хикметтер пайда болады. Жұрт таң қалдыратын сондай. Сонымен үкімет басшыларына дейді сын түседі мына осы шілде айында. Оларында орындарында қозғалыс болады, яғни бір алмасу болады. Бірін бірін алмасу сондай бір саясаттың деді. Бірақ дейді қазақ жерінің байлық тастары да шетелге дейді зертхананың өте артын қайырым берсін дегендей тас құндылығын қасиет құранын аз ете көрсетіп арзан бағаға тастарды талап тарантажға салу басталады. Яғни біздің жердегі тастарымыздың құндылығы басқа жердегілерден қарағанда әлдеқайда биік. Өйткені мен таза ғой. Мысалы алтынның болсын, қандай нәрсенің болсын, бірақ соны шетелдің зертханасын салып дәл сондай дәрежеге көрсетіп біз шетелден тексердік деп анау сөзіндей оны астыртын сауда жасайтындар көбейді да. Біздің тасымыз шетелге солай. Яғни тастарымызды шетелге сататын деп отыр. Тастарымызды шетелге сондай сататынды көбейді дейді да. Енді қазір соның өзінде де қазығұртты қазып жатыр ғой. Енді қосар батыр дейді екі қолға қылыш алып деп алаңдап тауға пенделер жақындатпай қыспаққа тау қойнауын қорғауда дейді. Яғни таудың қойындауындағы осындай тау тасты қазбаларды алып жатқанда соларға сынақ қысып жатыр. Қосар батыр соны әруақтар қорғап тұр дейді. Бәрі алдыртпайды дейді да. Міне біздің құндылығымыз қазір Қытай ана қазып ананы алып қояды, мынаны алып қояды деп босқа айқайлап жатырмыз да. Бізге әруақтар көтеріліп сол тау тастың арасында біз әруақтардың басына киелі орындарын зираттап соның бәрін құран оқыла берген сайын әруақтар өзі қорғайды, оларға сынақ түседі, тіптен ана алдыртпайды, оны қаздырмайды. Міне бұл осындай бізде қорған салуымыз керек. Сонымен бірге дейді, яғни құран бағыштау керек. Иә, құран бағыштауымыз керек. Сол тау тастың арасындағы әулиелердің бастарына қалып көбірек зираттату керек. Құрбандық шат салыну керек. Сол кезде әруақтар қорғайды, ол сынақ түседі, салған заводтарын қиратып тастайды, осындай хикмет пайда болады да. Керегін ғана алдыртады, ал артығын алдыртпайды әруақтар. Міне бұл тіптен өзіміздің нелерге сондай сынақ түседі. Ай солай болсын, мен қорқып жүрмін. Сондықтан бұл жерде ата жолының маңызы зор.
бұл жерде ата жолын көтеріп, ата жол арқылы біз осындай біз елімізді, жерімізді қорғай аламыз әруақтар арқылы. Су айфаттарын дейді, қазбалар қозғалады, 3-4 айда қазба бастала, ойфат құндылықтар шығады дейді. Яғни тағы мына әртүрлі құндылықтар пайда болады. Жаңағы қазба байлықтар пайда болады. Сонымен бірге дейді, енді қазір мынау жасырын дейді, лақапаттармен жүргендерге сынақ түседі. Қазір өздерін ат қойып алатындар бар ғой. Әртүрлі мысалы сайттарда жасырын лақапатына біреулерді бір не жасайды, неше түрлі соны сыртынан осындай қазір мысалы ел биліктің өзі сондай пайдаланып отыр да, лақапатпенен кәдімгі неше түрлі жаңағы фейк деп не қылады, соларға сын түседі енді. Өйткені отбасыларына оларға соларға енді абай болу керек. Сонымен бірге дейді, шілде айында қобылып тұрған табиғат бірде ыстығын, бірде ызғарын көрсете, пенде баласы ойын толықтыра алмай, құбылыстың өзгеруін сезбей, алпарыста жүреді дейді. Яғни бірде ыстық болады, бірде салқын болады, өзі құбылмалы болады да, енді адам оны түсіне алмайды, бұны не болып кетті дейді да, сондай бір құбылыстар болады. Енді де сосын енді рамазан айының дейді нығметі осы шілде айына сәйкес келеді. Енді рамазан қанша адам ораза ұстады, қаншама адам несі, оның нығметі осы айға сәйкес келіп, әрқайсына көп осындай ораза ұстап, соны дұрыс атқарғандарға жеңілдік болады. Мысалы 30 күн ораза ұстағандар бөлек, қазір масхабшылар қысып тұрады ғой 29 күн деп. Олардікі енді ол кемдеу болады. Осындай бір белгі түседі. Енді сонан бір күйбең тіршілікпен күн көріп дейді, айдың дөңгенін қалқына бере шашқан әркім біле бермейді дейді. Яғни қазір дейді, айдың халыққа беріп жатқан нығметі көп дейді. Бірақ оны әркім түсініп жатқан жоқ. Айда. Ай арқылы нұр. Енді ол не? Тазару, ол адам бір несі берсе, адам демалып қалады ғой. Иә, сол айдың халыққа беріп жатқан нығметін көп, бірақ соны дөңгеленіп, соны шашқанда бұрында біз қазір ай кеше мына ай толды, біз ораза ұстадық. Енді қазір соны нәпіл оқып жатырмыз. Соны ай көрдім, аман көрдім, ескі айда есірке, жаңа айда жарылқа деген мына сөздің құлшылығы, біз мысалы 3 күн айдың толуына ораза ұстаймыз, сосын 3 күн тілек тілейміз. Ана нығметін сезіну үшін. Осындай бір несі бар. Сонымен бірге шілде айының сарыарқа жерінде дейді, Ақмола облысында шілде айы жаңбыр болады дейді. Ыстық, оның арты ыстыққа ауысып, бидайдың күйіп кету қаупі бар дейді. Көріңіз бе, осының өзі мысалы құрбандық шалып тоқтатуға болады. Астана қаласының оңтүстіктен ауысқан ыстықтан ауа тығыздалып, маса көбейе бастайды шілде айында мінекей. Маса көбейеді. Маса шаққан пенделердің үсті жараға айналып, әбігерге түседі. Қазір мына жалаңаш жүргендер масадан ауру тарайды мына. Шымкентте тұзы жаңбырдың салдарынан көкөністердің үрең бұзылады, қарадақтар түседі. Яғни Шымкентке тұзы жаңбыр жауады осы шілде айында. Сыр елінде дейді, су тапшылығы сезіледі дейді. Дария тартылады Сыр елінде. Күріштің саны барда сапасыз болып, пісіп үлгермей, жауын шашынды болып кетеді. Арты мына пісетін кезі тамыз айына қарай піседі ғой, сол кезде жауын шашынды болып кетеді. Күріш піспей қалады да. Ақтау, Атырау облыстарында Пірбек атадан қолдауымен пенделер жігерлік пайда болады. Халық пен Қытай арасында қақтығыс болады. Мінекей. Осыған алып келе жатыр енді. Осыны ескертіп жатыр. Халық пен Қытайдың арасында қақтығыс болады деймін. Оқысаңыз бәрі көтеріліп, митинг тема құдай. Елдің тілегі қабылдады да, енді қазір енді осымен бірге мына жақсы азаматтар бар, сендер бұнда айтып қойыңдар, біз дұға жасайық, тілейік деп қарбақтан деп жатыр. Міне солан тілек қабыл болады. Міне осындай тілектер қабыл болады да, тылсымның құдіретін сезінетеді. Әруақтың қолдауымен елге кірген қытайлар біраз елден шығарылады, ашын халық өрт қоюға дейін барады дейді. Қалай қалай? Ашын мына әруақтың қолдауымен елге кірген көп қытайлар елден шығарыла бастайды. Құдалады. Яғни ол бейбастық жүргізбейді да, сосын ашынған халық өрт қоюға дайындалады дейді. Ана зауыттарды өртеу не сияқты деген. Соған келе жатыр ау деймін. Енді сосын дейді, тағы әруақтар қосында, енді әруақтар көтеріп халық сұрағанда қытайлардың арасында елге кірген өлім жітегі көбейе бастайды. Олар кенеттен уланып өлу, не өлу сондай көбейе бастайды да, тылсымның құдіретімен Алланың қолданумен хикмет пайда болады. Қытайларда қорқыныш кіреді. Яғни ол біздің немізден осы сондықтан бұның бұл жерде Құдай егер де қолға алатын болса, ол қытайлар тіптен қазақ елін кіре алмай да қалады да, қорқатын болады. Сыр халқының несібесі артады дейді. Қарақұм шөлде де Сырдарияның жағалау сулы жерде мұнай көзі жылады. Мына сырдың бойында енді мұнай көздері ашылады қарағымнан. Осындай мұнай ашылып, онда халыққа енді жұмыста болады. Сондай оны дейді, бірақ 15 жылға жауып керек дейді. Әйтпесе тез таусылады дейді.
оның несі аз дейді. Соны ескерту керек. Ашылса деген біздікі деген қазып алып. Иә, 15 жыл тұрсады. Өткен ол дұрыс пісу керек. Ана 15 жылға дейін тоқтап, ана не қып қойса, ол пісу керек, сол кезде ол мол болып шығады. Сосын Ақтөбе дейді, шегірткенің ұялары дейді, екі еселенген былтырға қарағанда ұдармайтын болады. Көбейеді Ақтөбеде. Мен осына бар қанша айтып, Сапарбаевқа да осына айтқым келді, оны жоюға болады мен деп. Бірақ оны тыңдап атқан жоқ. Сол жердің басшыларын, яғни әкімдерін қалқын жинап, жеті ірқала мар, малды құрбандыққа сойып, тәубеге келу керек. Яғни мысалы қазір біз шегірткені осы ана екі есені соны жою үшін жеті ірқара малды осы мен былтыр барып, алдыңғы жыл барғанда осыны айтқанмын. Осыны ірқара малды шығарыңдар, сойыңдар, біз ана ойсылғаранатын халық жинайық, халық тілетейік. Сол кезде мына егін де бітік болады, халық жайлы болады деген. Бірақ оны істемеді, артынан қаншама сынақтар болды. Су тасқыны болды. Қара жер тақыр, яғни Алматының үстінің өзінде шертке толып кетеді. Алматыға да шертке қаптайтын болады. Міне шілде айының бір ерекшелігі осындай.